Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар. Біздің кезекті лекциямыздың тақырыбы лидерлік харизма. Жалпы тақырып бойынша жоспарға келетін болсақ, біздің бүгінгі тақырыбымыз жоспары кіріспе, Хаустың теориясы, Шамирдің мен тұжырымдамасы, Конгер мен Канонганың атрибуция теориясы және қорытындыдан тұрады. Жалпы харизма дегеніміз не? Грек тілінен аударғанда шапағаттылық, дарын деген мағынаны білдіреді, яғни аса дарындылар қандай да бір тұлғаның өзінің айналасындағыларға ықпал ету, әсер ету мүмкіндігін айтамыз. Харизма ұғымы, харизматикалық үстемдік, харизмалық көшбасшылық сияқты саяси түсініктердің негізі болып табылады. Ұғымды әлеуметтік саяси ғылымға енгізген Эрнст Трельш және Макс Вебер болды. Харизматикалық лидерлік ізбасарлардың лидерге деген сенімі мен эмоциялық байланысы арқылы қалыптасатын ерекше стиль. Мұндай лидерлер өз ықпалымен адамдарды өз еркімен әрекет етуге ынталандырады. Хаустың теориясы. Роберт Хаус харизматикалық және трансформациялық лидерлікке зор үлес қосқан зерттеуші. Негізгі идеясы харизматикалық лидер бұл ерекше көзқарасымен, сенімділігімен және жүріс-тұрысымен ізбасарларын шабыттандыратын тұлға. Теория негізіндегі белгілерге келетін болсақ, мұнда жоғары идеалдар мен миссия ұсыну, өзін ерекше және үлгі ретінде көрсете білу, ізбасарларға сенім мен үміт ұялату, тәуекелге баруға дайын болу. Және де Роберт Хаус харизматикалық лидер бұл өз мақсаттары үшін өзгелердің жүрегіне от жаға алатын жандар деген тұжырым жасаған болатын. Теорияның құрылымы. Бірінші, бағыт пен мақсатты нақты көрсету, яғни лидер топқа айқын миссия мен көзқарас береді. Екінші, үлгі болу және сенім ұялату. Лидер өзі ұстанған құндылықтар арқылы басқаларға әсер етеді. Мотивацияны күшейту. Лидер эмоциялық серпін береді және ізбасарларға өздерін ерекше сезіндіреді. Келесі, күрделі жағдайда батыл әрекет ету. Яғни лидер қиын жағдайда тәуекелге барудан қорықпау және де өзгелерге шабыт бере алу қажет. Хаустың теориясының артықшылықтары мен шектеулеріне келетін болсақ, артықшылықтары, яғни мотивацияны арттырады, яғни лидер ізбасарларда сенім мен жігер оятады. Келесі артықшылығы жоғары мақсаттарға жетелейді, яғни қарапайым жұмысты мағыналы іске айналдырады. Келесі эмоциялық байланыс орнатады, топ ішінде сенімділік пен ынтымақтастықты қалыптастырады. Келесі артықшылығы күрделі жағдайда шешім қабылдауды жеңілдетеді, яғни лидерге деген сенім дағдарыс кезінде де жаңағы бағыт бере алады. Ал шектеулеріне келетін болсақ, мысалға тұлғаға тым тәуелділік, яғни барлық мотивация лидерге байланып қалған болады. Ал келесі шектеу ол рационал шешімдер азаяды, яғни эмоцияға сүйену логикасы ығыстырылады. Келесі шектеу харизма асыра бағаланады, яғни лидердің харизмасы шектен тыс асыра бағалануы мүмкін. Одан кейін культтік мінез-құлық қаупі, яғни лидерге шексіз сену қаупі болуы мүмкін. Келесі Шамирдің мен тұжырымдамасын талдасақ, мұнда харизматикалық лидерлер ізбасарлардың мен тұжырымдамасына әсер ету арқылы мотивацияны ішкі деңгейде қалыптастырады. Теорияның өзегі лидер тұлғалық сәйкестікті нығайтады. Ізбасарлар өздерін миссиямен байланыстырып, мағына мен мақтаныш сезінеді. Және ізбасардың ішкі мотивациясы оянып, сыртқы марапатсыз әрекет ете алатындай болады. Және де осы мен тұжырымдамасы теориясының негізгі компоненттеріне келетін болсақ, тұлғалық сәйкестік, яғни лидер ізбасарлардың өз-өзіне деген көзқарасын өзгертуге тырысады. Мен кіммін деген сұраққа жауап іздеуге көмектеседі. Келесі, мақсаттың маңыздылығы, яғни лидер топ мүшелерінің мақсатпен сәйкестенуін қамтамасыз етеді, адамдар істеген ісін маңызды әрі қажетті деп сезінеді. Келесі ол топтық сәйкестік, яғни ізбасарлар өздерінің
өздерін топтың бір бөлшегі ретінде көре алады және де біз ұғымы күшейеді. Бұл мотивацияны арттыруы әбден мүмкін. Келесі соңғы компонент ол символикалық әрекеттер мен сөздер. Яғни лидер шабыттандыратын мағыналы тіл мен белгілерді қолданады. Мұрат, миссия, құндылықтар сияқты жаңағы осы бағытқа өте қатты маңыз беріп қарайды. Және де келесі қарайтынымыз Шамир теориясының тәжірибеде қолданылуын және оның тиімділігін қарастырсақ. Мысалға, білім беру саласында мұғалімдер мен директорлар оқушылар мен әріптестердің мен тұжырымдамасына әсер етіп, оларды оқу мен жұмысқа ынталандырады. Және де оқушылар өзін оқу процесінің маңызды бөлігі ретінде сезінеді. Ал бизнес саласында көшбасшылар қызметкерлердің жеке құндылықтарын ұйым миссиясымен ұштастырады және де жұмысшылар тек жалақы үшін емес, жаңағы мағына үшін өзінің жұмысына аса жауапкершілікпен жұмысын атқаратын болады. Және де келесі слайдымызда қарастыратындай Конгер мен Канунганың атрибуция теориясы. Бұл жерде бұл теорияның негізгі идеясына келетін болсақ, харизматикалық лидерлікті ол ізбасарлардың лидерге қатысты атрибуциясы, яғни олардың түсіндіруі мен қабылдауы арқылы қалыптасады деген түсінік қалыптасады. Яғни лидер харизматик болып тумауы мүмкін, бірақ адамдар оны харизматик деп қабылдағанда, ол харизматикалық ықпалға ие болады. Яғни сыртқы ортадағы сыртқы адамдардың сырт көзіне ол харизматикалық тұлға ретінде қабылданса, яғни ол харизматикалық лидер ретінде қалыптасады. Теорияның өзегі лидер белгілі бір мінез құлық үлгісін көрсетеді. Ізбасарлар бұл әрекеттерге ерекше мән береді. Сол арқылы лидерге харизма қасиетін атрибуциялайды, яғни тиесілі етеді. Келесі Конгер мен Канунга теориясындағы харизманың қалыптасу процесіне келетін болсақ, бірінші статус квоны сынау дейді, challenge the status quo. Яғни лидер бар жүйенің кемшіліктерін ашық көрсетеді. Ізбасар мәселені байқап, өзгертудің қажеттілігін түсінеді дейді. Ал тартымды көзқарасты ұсыну процесінде лидер болашақтың жарқын бейнесін ұсынады, ал бұл көзқарас эмоцияға әсер етіп, үміт тудырады. Келесі тәуекел мен үлгі көрсету. Яғни лидер батыл стандарттан тыс әрекеттер жасайды, бұл оның ізбасарлардың көзіне лидерді ерекше етіп көрсетуі мүмкін. Келесі слайдымызда Конгер мен Канунга теориясының артықшылықтары мен шектеулеріне тоқталсақ, артықшылықтары харизманың әлеуметтік табиғатын көрсетеді. Келесі контексті есепке алады, яғни жағдай мен орта харизманың пайда болуына әсер етеді. Және де соңғысы ізбасар рөліне мән береді. Яғни харизма тек лидер емес, топтың сенімінен де туындайды. Ал шектеулері бірінші субъективті қабылдау, яғни әр адам лидерді әрқалай қабылдауы мүмкін, және бұл тұрақсыздық туғызуы да мүмкін. Келесі харизманың уақытша сипаты, яғни қиын кезеңде харизма күшейсе, сәтті кезеңде әлсіреуі де мүмкін. Соңғысы манипуляция қаупі, яғни лидер эмоциялық әсерді пайдаланып, теріс мақсатқа да жетуі мүмкін. Және де осы атап өткен үш теорияның салыстырмалы талдауын келтіретін болсақ, критериялары негізгі ұғым, мотивация көзі, лидердің рөлі, ізбасарлардың рөлі және қолдану сапасына келейік. Бірінші негізгі ұғым бойынша Хаус теориясында харизма лидердің мінез құлқы мен қасиетінде, Шамирдің мен тұжырымдамасында харизма ізбасардың ішкі мен тұжырымдамасына әсер етеді, ал Конгер мен Канунга теориясында харизма ізбасарлардың лидерге берген бағасы немесе оны бағалауы болып есептелінеді. Мотивация көзінде Хаус теориясы лидердің ықпалды сөзі мен әрекеті, Шамирдің мен тұжырымдамасында ішкі сәйкестік пен мағына сезімі, ал Конгер мен Канунга теориясында ол
мотивация көзі лидерге қатысты атрибуция, яғни лидерді қабылдау шегіне байланысты. Және де лидердің рөліне келетін болса, хаус теориясында белсенді шабыттандырушы, Шамирдің мен тұжырымдамасында ол жеке тұлғаның дамуына әсер етуші, ал Конгер мен Канунга теориясында әсер етуші, бірақ мағына ізбасар тарапынан беріледі. Яғни ізбасар тарапынан жаңағы бағалау ізбасар тарапынан болады. Ал келесі ізбасардың рөлі бойынша қарастыратын болсақ, хаус теориясында ізбасар ол орындаушы, эмоциямен шабыттанатын орындаушы ретінде қабылданады, ал Шамирдің мен тұжырымдамасында белсенді мағыналы әрекет ететін тұлға ретінде қарастырылса, Конгер мен Канунганың теориясында ол қабылдаушы, интерпретация жасайтын тұлға ретінде. Қолдану саласы бойынша осы үш теорияны салыстыратын болсақ, хаус теориясында жетекшілік, саясат, білім, Шамирдің мен тұжырымдамасында білім беру, ішкі мотивация, қажет салалар, Конгер мен Канунга атрибуция теориясында ол әлеуметтік психологиялық жағдайларға байланысты болады. Бүгінгі тақырып бойынша қорытындылайтын болса, харизматикалық көшбасшылық бұл әлеуметтік психологиялық құбылыс, бұл лидер мен ізбасар арасындағы өзара әрекет, сенім және қабылдауға негізделеді. Хаустың теориясы харизманы тұлғаның мінез-құлқын сипаттаса, Шамир ізбасардың ішкі мотивациясы мен тұлғалық сәйкестікке әсер етуді негізгі деп санайды. Ал Конгер мен Канунга харизманы қабылдау мен интерпретация процесі ретінде қарастырды. Және бұл теориялар қазіргі басқару, білім беру және қоғамдық салада көшбасшылықтың тиімді моделін құруға мүмкіндік береді. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.